Қайырлы күн, құрметті тыңдармандар. Бұл Медиком білім арнасы, сіздермен бірге Алихан Ғанилұлы. Бұл видеоны мен колледж студенттеріне арнап жазып жатырмын. Егер басқа тыңдармандарымызға пайдасы тиіп жатса, нұр үстіне нұр. Бүгін бізде жарақаттан кейінгі жедел жәрдемнің алғашқы көмегі қалай болу керек, сол туралы өтетін боламыз. Бұл госэкзаменге дайындық. Яғни жабық жарақат кезіндегі аяқтың иммобилизациясы. Стандартты жағдай сізге ертең келеді. Мұз айдында сырғанап жүрген 20 жастағы қыз бала құлап қалды. Сол кезде сол аяғының сирағының төменгі үштердің бөлігінде ауыр сыну деформация және сынықтың белгілері анықталды. Сол бойынша звондады сіздерге, сыныпқа күдікпенен сіздер жедел жәрдемге келіп тұрсыз. Фельдшер маманысыз. Сіз қандай алғашқы көмек көрсетуіңіз керек, сол туралы айтамыз. Бірінші қадам бұл науқаспен амандасу, өзін таныстыру, науқасты идентификация жүргізу, яғни сіздің пациентіңіз екеніне көз жеткізу және тыныштандырып, өзіңіздің жасай жатқан іс-әрекетіңізді айтып түсіндіру және рұқсат алу. Бастаймыз. Сәлеметсіз бе? Мен фельдшер дәрігері, жедел жәрдем фельдшері Алихан Ғанилұлы. Сабыр етіңіз. Біздің Қосанова Айсана деген қыз сізсіз ғой, жарайды, уайымдамаңыз, бәрі жақсы болады. Қазір сізге алғашқы көмек көрсететін боламыз. Уайымдамаңыз, сабыр етіңіз. Тынышталайық. Солай тыныштандырамыз, барлық эмпатия білдіріп, науқасты өзімізге қарай сендіреміз. Рұқсат етіңіз, біз қазір аяғыңызға сізге обезболивающий саламыз және аяғыңызға шина саламыз. Солай стационарға баратын боламыз. Тынышталыңыз. Түсіндірдік. Одан кейін осы кезде сразу қолымызға антисептикпен өңдеуіміз керек және перчатка киюіміз керек. Экзаменге келген кезде перчатка ұмытпаңыздар, перчатка сразу киіп кірсеңіздер де болады. Бұл жерде просто уақыт не ғой. Бірақ айтып өтіңіздер. Қолымда антисептикпен өңдедім. 151 бұйрыққа сәйкес сөйтіп бір реттік қолданылатын стерильді перчаткаларды кидім де. Бұл екінші қадам кетті. Үшінші қадам бізде сынықтың расымен де сынған екеніне көз жеткізу. Потому что енді денсаулығына жауапты сіздерсіздер. Кез келген жасалатын манипуляция ол сіздердің жауапкершіліктеріңізбен жүргізіледі. Сол себепті өзі сынықпен түссе де сіз өзіңіз соны көз жеткізуіңіз керек. Перчатка кидік, енді сынған аймақта пальпаторлар көреміз. Басамыз, науқастың түріне қараймыз, басқан кезде ауру сезімі туындап жатқанын көз жеткіземіз. Ісін анықтаймыз, крепитация болады, және деформациялар, яғни бізде мысалы нормада да жер тегіс болу керек қой, қандай да бір сүйектің сынғанын көреміз. Бұл жабық жарақат, сол себепті бұл жер қан алмау керек, тері бүтін сәулеге сақталады, бірақ пальпация кезде осы жерге ісініп тұрғанын, сүйектерде крепитация естілетінін және деформациялардың патологиялық қозғалғыштарды осы жерде анықтаймыз. Сынақ екеніне көз жеткіздік. Енді бұл жерде біз обезболивающий салатын боламыз. Обезболивающий істесе қадам берген қадам бойынша бұл трамадол гидрохлоридпен жүргізіледі. 100 мг. Осыны шприцке жинақтап, бұл шегет ішіне енгізесіздер. Бұл шегет ішіне қай жерге енгізуге болады? Санға енгізуге болады, және жанбас бұлшықеттен енгізуге болады. Бұл жағдайда бізде сан бұлшықеті неғұрлым оңай тиімдірек, сол себепті осы жерге салған дұрыс. Санның ортаңғы 3/1 бөлігіне алдыңғы немесе латералды бетінен обезболивающий саламыз. Бұл жерде обязательно шприц ашып кереміз, просто манипуляция қалай жасалатынын білсеңіздер, айтсаңыздар, шетелдерді шприцке жинеңіздер, трамадол гидрохлорид ішіне енгіземіз деп айтасыздар. Обезболивающий енгізгеннен кейін әлсіне аяққа тиіспейміз. Хорошо? Бұл обезболивающий әсер еткен жоқ, біздің кез келген қозғалысымыз науқасқа дискомфорт алып келеді. Обезболивающий салғаннан кейін енді ол әсер етеді дегенше біз салатын шиналарымызды дайындаймыз. 3 шина болу керек. Бұл жерде ұзыны 120 см, ені 11 см размерлерін обязательно айтып өтіңіздер. Және қалған 2 шина ұзындығы 80 см, ені 8 см болады. Осылайда біз алып, дайындап, сау аяққа өлшейміз. Сау аяққа қалай өлшейміз? Бірінші ең ұзын алып аламыз. Ең ұзын аламыз да өкшеден башпаяқтың басынан дейін өлшеп белгілеп аламыз. Табан бөлігі қай жерде тұрады? Ең ұзын алып 120 см. Осы белгілеп алған жерден жаңағыдай қайырып, аяқта қоятындай етіп
дайындап алдық. Міне қайтадан бір өлшеп аламыз, ұзындығы сәйкес келіп тұр. Иә, осы шинамыз дайын. Енді осы уақытта біз обезболивающийіміз уже әсер етіп қояды. Мына жерге қоя тұрамын. И аяқты орта физиологиялық жағдайға келтіреміз. Ол дегеніміз, яғни аяқты былай түзу созып, кішкене тізе буынында бүгілген, аяқтың сирақпен табан 90 градус жасап қиылысқан болу керек. И жамбас буынды кішкене сыртқа қараймын. Осы біздің орта физиологиялық жағдай. Қалыпқа келтірдік, енді обезболивающий әсер еткендіктен аяқта ауыр сезімі неғұрлым әлсіреді. Осы кезде егер жалғыз болсаңыз, өзіңіз жасайсыз. Егер жедел жәрдемде қасыңызда адам болса, біреу аяғын көтеріп тұрады, екіншісі шинаны орнатады. Осылай аяқтың астына орнатамыз. Орнатқан кезде бұл санның 3/1 бөлігі деп жазған. Енді жоғарғы 3/1 бөлігіне немесе ортаңғы, кем дегенде ортаңғы 3/1 бөлігіне жету керек. Астына салған шинамыз. Одан кейін сыртқысын орнатамыз. Сыртқысы тоже табаннан бастап санның ортаңғы 3/1 бөлігіне жету керек. Одан кейін ішкісін орнатасыздар. Тоже табаннан санның ортаңғы 3/1 бөлігіне дейін жету керек. Сирақ сүйектері сынған кезде шиналарда санның ортаңғы 3/1 бөлігіне дейін саламыз. Осы орнатқаннан кейін сүйектердің шығыңқы жерлері бар ғой, тобық сүйек, тізе аймағы және табанның астына чтобы киген кезде табанға ыңғайлы болу үшін кешірім біз жұмсақ дәкелер немесе жасықшалар орналастырамыз. Бізде әзірше бұл жерде үлкен жасықшалар бар екен. Мына жерге бар жасықшалар орнату керек. Сүйектің шығыңқы жерлеріне қатты батып кетпес үшін. Мынау пайызы өте үлкен размер. Одан кішірек болатын шығар, надеюсь. Осылай жастықтарды орнатасыздар, жастықшаларды. И сразу эластикалық бетпен осылардың барлығын орап бекітесіздер. Бет ораған кезде бұл бірінші табаннан бастап ораймыз. Табанды фиксациялық орам дейді. Табан сүйектері бар ғой, башпаға дейінгі. Сол жерден фиксациялық орам, яғни бірінің үстіне бірі 3 рет орап аласыздар. Аяқтың басын ашық қалдырамыз. Себебі бұл байлап болғаннан кейін аяқта қан айналымды бағалап отыру үшін. Аяқта қан айналымы бұзылса, сразу тері ашық тұр ғой, көгеріп кетеді да, потому что қан бізде аяқтың басының төменге қарай барады ғой, сынған жерден мысалы қандай да бір жарақаттар болған кезде қан айналымы бұзылса, ол саусақтардан сразу көрінеді. Сол себепті де саусақтар ашық қалдырады. Одан кейін дальше енді осыны жоғары қарай барып кете берсеңіздер болады, немесе біріншісінде 8-дік деген бар. Алып орам жасағаннан кейін жоғарыдан алып келіп, қайтадан табанның астына өткізесіздер. Бір орам жасап аласыздар. И дальше осылай жоғары қарап кете бересіздер. Және жасықшалардың күшті болатын сияқты. Әрбір орам жасаған кезде келесі орам алдыңғы орамның жартысын жауып тұру керек. Немесе 3/1 бөлігін кем дегенде, жартысын жауып орай беріңіздер, сенімді болады. И тартыңқырап кішкене орайсыздар, чтобы аяқ қимылдамайтындай, тізе буынында бүгілмейтіндей, солай сираққа күштермен ағасы түсіп, осы әрі қарай да қатысып кетпес үшін, тасымалдау үшін осы орнатамыз. Сондықтан дальше осылай орап кете бересіздер, жоғарыға дейін, шина біткен жерге дейін. Бітіп қалса егер бір орамда сол жерге бекітесіздер, екіншісін алып, дәл сол жерден ағарып жалғастырып кете бересіздер, онда тұрған проблема жоқ. Орап болғаннан кейін науқасты жедел жәрдем көлігіне отырғызып, стационарға тасымалдаймыз.
Осыны қадам бітеді. Бұл жерде тағы қандай сұрақтар туындауы мүмкін. Мен әзірше білмеймін. Егер сұрақтарыңыз болып жатса, енді сұрай жатасыздар. Әзірше осы. А потом айтып кетейін дегенім, ситуациялық есепке мән беріңіз, науқаста қай аяғы сынған. Жайына мысалы манекенде ол сол аяғы болып тұруы мүмкін. Есепті оқыған кезде сіз оң аяғы сынған деп беруі мүмкін. Сіз сол үшін ситуация есепті оқып, қай аяғы сынған сол аяққа жақындаңыз. Көзіңізге сеніп алдап қалмаңыздар, потому что оған да бүйтіп мән беріп қарайтын экзаменатор түсіп қалуы қарсы. Чтобы енді қосымша балдарыңыздан айырып қалмас үшін не дегенмен баға беріп. Сосын айтайын деген сәттілік.